Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі тақырыбымыз меншіктеу операторы. Мақсатымыз меншіктеу операторлармен танысу. Жоспарымыз мұнда қаралатын сұрақтар меншіктеу, меншіктеу бар операнттарды шақыру және өрнектер. Осы сұрақтарға тоқталамыз. Бірінші меншіктеу. Меншіктеу операторы тең мәніне ұқсайды. Кеңдік мәніне. Var x тең 1 плюс 2. Мына төменде көрсетілген мысалы қарасаңыздар. Ал оң жақта тұрған айнымалы мәні меншіктеп тұр. Бұл мән өте күрделі және де құрамында басқа да айнымалылар болуы мүмкін. Var a-ға a тең 1, немесе 1-ге тең айнымалымыз. Екінші var v тең 2, 2-ге тең айнымалымыз. Мынау өздерің көріп тұрғандай бірнеше мысалдар беріліп тұр. Осындай өрнектер арқылы бірнеше мысалдар шығаруға болады. Меншіктеуі бар операторларды шақыру. Көп жағдайда операторды айнымалыға меншіктеп, нәтижесін сол жерде сақтау қажет болады. Мысалы, мынау мысалда көріп отырғаныңыздай, n тең n плюс 5, d тең d көбейту 2, біріктірілген операторлардың көмегіменен плюс, минус, көбейту, бірнеше тәсілдер берілген, бұл жазбаны қысқартуға болады. Var n тең 2 болған жағдайда төменде мына көрсетілген мысалдай қылып орындауға болады. Төменде кестеде меншіктеу операторларының бірнеше түрі берілген. Мына жерде операторлардың түрлері, олардың қызмет ететіні, мысалдар, қабылдайтын мәндер және ол қалай қабылданады. Көбінесе Pascal тіліндегі мысалдарға ұқсас. Келесіде кестені салыстыру амалдары. Операцияны қалай салыстырамыз? Әрекеттер тең емес, үлкен, кіші деген бірнеше операторлар мысалдары бұнда да сол Pascal тіліндегі салыстыруға өте ұқсас. Үшінші кестеде логикалық амалдар. Бұл жерде операциялық амал түрлері берілген, қандай қызмет атқарады логика, мысалы and or not. Және мысалдар, өздеріңіз көріп тұрғандай кестеде мысалдар берілген. Келесі өрнектер. Мына екі меншіктеуге эквивалентті y тең x, y тең y плюс 1. Екінші эквиваленттігі x тең x плюс 1, y тең x дегенді білдіреді. Мысалы, y тең 2 қысқаша жазу үшін мынау жауабы. Төменде мысалда көрсетілгенде. Келесі персон атаулы объект құрып, объектіге 4 қасиет кірістіретін бағдарлама құру деді. Осы мысалда көрсетілгенде міні персонның атауы берілген, келесі атауы, одан кейін нәтижесінде Арман 23 жаста дегенді көрсетіп тұр. Одан кейінгі келесі формуланы есептейтін бағдарлама құру керек. Мына жерде міне бодидан кейін орындалып тұр, өздерім көріп тұрғандай мысалда, және нәтижесі беріліп тұр. Үшінші мысалда берілген санның көбейтінін есептейтін бағдарлама құру керек. Мына жерде де бірнеше мысалда көрсетіліп тұр. Және нәтижесінде өзіміз санды енгіземіз. Мысалы 4 деп енгізсек, 5 екі санды енгізеді. Екі санды енгіземіз, сонда нәтижесінде 20 деп көбейтіндіні орындалғанын көрсетіліп тұр.